жақсы. Сөйлем бұл тақырып гелиатомы. Біз сутегі атомын қарастырдық. Ол бір ең қарапайым атом. Ал енді көп электрондар бар атомдарды қарастыру, ол деген бөлек, өте бір қиын, күрделі есеп. Соның енді біріншісі гелий атомы. Оның екі электроны бар, ол екінші клеткіде тұрады Менделеев таблицасында. Енді осы бір ядросы бар, айналасында екі электрон бар, сонымен үш дене. Сонымен гелий атомын қарастырсақ, ол үш дененің есебі деп аталады физикада. Ал енді жалпы мынадай бір мәселе бар. Былай бір денелердің есептер шығарған кезде, екі дененің есебі жақсы шығарылады, ал үш дененің есебі қазіргі дейін бір ғалымдар ол есепті шығарған сияқты, бірақ ол өте бір күрделі, тіпті бұлар пайдалануға келмейтін, ол бір теория. Сонымен үш дененің есебі дәл шешілмейді алдын ала осындай жағдай болып тұр. Сондықтан жуықтап шешім табу керек. Осындай жағдай. Жақсы, енді біз бір кәдімгідей әрбір есеп шығарған кезде жиынды теңдеуіне жазу керек. Сонымен екі электрон үшін гамильтонианды жазуға болады. Сосын осы жерде бір потенциалдық энергия тұр, У деген. Оның ішінде әрбір электронның ядромен әсерлесуі бар, және екі электронның бір-бірімен әсерлесуі бар. Осындай үш бөліктен тұрады потенциалдық энергия. Енді барлық есептерде шегінді теңдеуін жазу керек. Операторларды қолданып жазу керек мысалға. Ал енді мына теңдеуге қарасақ, теңдеу енді күрделі болып тұр. Байқауларыңыз керек. Екі бөлшек, олардың өздерінің координаттары бар, соның бәрі мынаның ішінде бар теңдеуде, сонымен теңдеу енді күрделі болды. Ал енді жуықтап есеп шығарудың енді бір тек қысқаша мағынасын айтып отырмын сіздерге. Сонымен былай, егер электрондардың бір-бірімен әсерлесуін ескермесек, онда теңдеуіміз бір екі қарапайым теңдеуге бөлінер еді. Ал мынадай жазылып тұр деді. Ал әрбір теңдеудің шешімі, бір электронның шешімі ол сутек атомына ұқсас шешіледі. Бұл жерде өзгеріс тек ядроның заряды басқа болады жат деген екі кетеді болды. Сонымен бұл бір қарапайым есеп шешімін тіпті білеміз деуге болады. Ал енді мына электрондардың өзара әсерлесуін ескерсек, онда есеп бірден қиын болып кетеді, және дәл шешімі жоқ деп айтуға болады. Сондықтан жуықтау әдісін қолдану керек. Ал енді бұл жуықтау әдісте мынадай бір әдіс бар, баяғыда келе жатқан келесі. Ол былай, орысша последовательное приближение дейді. Сонда мына жуықтау шешім біртүрлі тізбектеліп, бірінен кейін бірін жасау деген. Сонымен жалпы түсінік мынадай. Енді мысалы потенциал энергияны мынандай қылып жазып тұрмыз. У0 деген жаңағы екі электронның есебі. Ал мына қосымша бір мүше пайда болды. Оның қасында параметрі бар эпсилон деген. Эпсилон дегенді аз параметр деп атайды. Ол бір енді шаманың ағаздығын көрсетеді. Сонымен потенциал энергия қосымша бір мүше пайда болды. Гамильтон операторында да қосымша мүше пайда болады. Сосын теңдеуді енді жазып, осының бәрін пайдалы жазуға болады. Бірақ шешімін тапқан кезде, мына бізге қажет нәрселерді біз қатар ретінде өрнектейміз. Сам мына жерде пси эн деген жазылып тұр, сосын е эн деген. Соныменен мына эпсилон деген аз шама болғасын, эпсилон квадрат деген өте аз шама болып кетеді.
эпсилонды ескер, мысалы эпсилон квадратты ескермеуге болады, жуықтап есептеу деген осы. Сонымен бірінші жуықтау, мынадай қылып жазасыңдар, шлинг теңдеуіне қоясыңдар, оны ашып жазу керек. Ашып жазған кезде бір эпсилон квадраттар кездессе көбейтіледі. Оларды, ол мүшелерді ескермейсіздер, сөйтіп теңдеу ықшамдалады шамалы. Жақсы, бірақ бәрібір теңдеу соныменен бәрібір қиындау. Жақсы, енді бір қарастырып, мысалы осы жерде бір ен штрих деген мысалы. Сол жіктеп қатарларды қарастырып, теңесіп сөйтіп табады ғой. Мысалы ен штрих деген. Ол сол бірінші қосымша мүшесі, бірінші жуықтау. Оны мына формула бойынша табуға болады. Ол деген көп жазудан кейін шығатын нәтижелер ғой. Так, шамалы бір айтатын нәрсе, мына интегралдың ішінде негізгі күйдің токындық функциялары жаңа функция емес. Ол шамалы былай есепті оңайлатады. Соныменен ен штрих деген қосымша бір энергия пайда болады. Ол ана у штрихқа байланысты болып тұр, көріп тұрсыңдар. Толқындық функция да енді өзгереді, ал енді толқындық функцияны қатар ретінде өрнектеуге болады, сонда коэффициенттерді табуға болады. Оны бір математик түрде коэффициенттердің формуласы жазылып тұр, және содан коэффициенттерді табуға болады. Осылай мысалы бір гелий атомын екі ақ электрон осылай шығаруға болады дейді. Сосын оны экспериментпен салыстырады. Бұл бір күрделі қиын есеп. Ал енді көп электрондар болатын болса, бұл біздің әдісіміз өте қиындап кетеді, бірақ бәрібір көп электрондар үшінде осы әдісті қолданады. Ну, мен сіздерге айтайын, мысалы бір кездейсоқ бір химиктер үшін жазылған квантық механика кітабын көрген тұрмын. Олар деген бұл формулардың бәрін, күрделі формулар, бәрінде пайдаланады екен, спокойно үшін пайдалана береді. Өйткені енді молекуланы алсаңыздар, бөлек атомдардан құрастырылатын болса, өте күрделі енді есеп қой. Сонымен оларда көп формулалар бар екен, осы квантық механикада шындап пайдаланады химиктер. Ну, ал физиктер енді, конечно. Сонымен осы жерде бір көп математика бар, оны мен сіздерге қазір жазып та отырған жоқпын. Мұны кітаптардан қарауларыңыз керек, мына жерде оның формулалардан қажеті жоқ. Сонымен мұның бәрі де енді математика. Айтайын дегенім, балдар, енді соңғы лекцияда біз тек қарапайым сұрақтарды қарастырдық. Сендер үшін осы бір квантық механиканың айрықша екен, ана бір бөлшектердің толқын қасиетінің болатыны, осы бір айрықша мәселелерді түсінуіңіз керек, осыдан сендердің физикалық көзқарастарыңыз қалыптасады. Ал шын мысалы есеп шығару керек болса, онда дұрыс кітап аласыңдар. Оның математикасы өте көп болады. Оны енді арнайы бір мәселелермен айналысқан адамдар солар енді қарастыру керек. Ал сендерге менің айтатын бір нем, ол бір қарапайым есептерді шамалы бір тоқтап, үңіліп қарағандарың дұрыс. Ол деген мысалы сол Шенгер теңдеуі біріншіден. Сосын бір потенциал шұңқырдағы есеп, сосын бір потенциал тосқауыл деген бар. Осыны бір шамалы қарасаңдар, классикалық физиканың айырмашылығын байқасаңдар, сендердің көзқарастарыңыз, қазіргі квантық физикаға көзқарастарыңыз қалыптасу керек. Ал тағы да бір айтатын нәрсем, ол бір ғалымдардың айтқаны, квантық механика қазіргі физиканың математикалық аппараты. Ол еті математикасы көп оның квантық механиканың. Физикасын сендер өздеріңіз іздеулеріңіз керек, но барлық физика сол ең әуелгі Шредингер теңдеуінің ішінде. Жақсы, осыменен болдық, сау болыңыздар.